Петропавл Есіл-Көл бағытында енді күніне 2 электропойз қатынайтын болды. Ересейлік оңтүстік Орал темір жолы кәсіпорнында жүргізілген қайта құруға байланысты. Бұл бағыт бойынша аталмыш көліктің жүруі тұралап қалған болатын. Мәселе жақында шешімін тапты. Жергілікті уақытпен сағат тілі 21:00-ге жуықтады. Бірнеше минуттан кейін перронға Петропавл Есіл-Көл электропойызы келіп тоқтайды. Оны асыға күткен жолаушылардың бірі Анар Нұрхайдарова. Нәзік жанды Ресейдің Омбы облысына кіретін ауданға ай сайын барып тұратын көрінеді. Удобнее, конечно, электричка. Өте ыңғайлы, бағасы да арзан. 800 теңге. Қазір 9-да отырып, кешке 11-де туыстарыма жетемін. Ол жақтан қызымды алып, таңғы 4-те қайта отырамын. Таңертең Петропавлдағы жұмысым. Енді Петропавлдан Есіл-Көл бағытына 2 электропойыз жүріп тұрмақ. Біріншісі таңғы 8:55-те шықса, келесі осы 21:36-да қозғалады. Межелі жерге 2 сағатта жетеді. Электропойыз 360 адамға шақталған. Айтайын, бұл 2 аралықта айына 17 мың адам қатынайды. Очень хорошо, что запустили. Жаңа электропойызды іске қосқандары жақсы болды. Бұрын біреу ғана болатын, қазір кешке де жүреді. Автобуспен бару ыңғайсыз, такси қымбат. Бывает, не успеваешь. Өте ыңғайлы. Таңғысына үлгермей жатсақ, кешке мінеміз. Жұмыстан кейін де жолға шығып кетуге болады. Петропавл Есіл-Көл бағытында бұрында 2 электропойыз қатынайтын, бірақ ресейлік оңтүстік Орал темір жолы ашық акционерлік қоғамында қайта ұйымдастыру жүргізіліп, жаңа жылдан бастап бұл көліктің қатынауы тоқтап қалған. Осы себепті солтүстік қазақстандықтар жарты жылға жуық өзге көлік түрлерімен қатынапты. Бұл айтарлықтай қиындық туғызған. Қыста қар жауып, боран соққанда автобустар тұралап қалады екен. Бұл мәселе республикалық дәрежеде қаралып шешімін тапты. Қазір электропойыздарды Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы жалға қайта іске қосқан. Қызылжар, Аққайың, Мағжан Жұмабаев аудандарының тұрғындарының сұрауы бойынша 10 шілдеден 2 электропойыз іске қосылды. Есіл-Көлден таңға жақын шығады. Бұл облыс орталығына ерте жетуге мүмкіндік туғызып отыр. Вагондар 70-80%-ға толады. Оқу маусымы басталғанда жолаушылар саны бұдан да арта түспек. Биыл Есіл-Көл Петухово бағыттарына жүретін электропойыздардың күтіміне облыстық бюджеттен 280 миллион теңге бағытталған. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.